Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгін қазақ әдебиеті сабағы. 7-ші сынып. Бөлімі көне күндерден жеткен жәдігерлер. Сабағымыздың тақырыбы жембет жырау. Мақсаты көркем шығармадағы образ. Көркем шығармадағы кейіпкерлердің типтерін жасалу тәсілдері тұрғысынан анықтаңыз. Сабағымыздың кіріспе бөліміндегі жембет жыраудың өмірімен шығармашылығына көңіл бөліңіздер. Жембет жырау шамамен 16-шы ғасырдың соңы мен 17-шы ғасырдың басында өмір сүрген қазақтың жырауы, биі, әскер басы батырларының бірі. Жас кезінен хандардың, билердің, батырлардың қасында жүріп, ел билігіне араласып, батылдығымен, батырлығымен, шешендігімен көзге түскен. Жембет жыраудан қалған мұралардың көбі есім ханға арналған толғаулар. Әр толғауының өзіндік шығу тарихы бар. Есім ханға арналған толғауында ханның озбыр әрекетіне қарсы шығып, батылдығын, ел билеу ісіне, билік айтуға, сөзге шешен, шебер екендігін өткір сөздерімен жеткізген. Ертеңгі күн болғанда, елін кеңес құрғанда, айналып ақыл табарға, есіктегі ебесін, сонда ханым не дерсің? Мен жоқ болсам, есім хан, ит түрткіні көресің, жембет қайда дегенде, не деп жауап берерсің? Балалар, сабағымыздың негізгі бөліміндегі терминдерді оқып, мағынасын түсініңіздер. Образ. Көркем образ. Көркем шығармада сөзбен сомдалған әдеби қаһарман бейнесі. Образдың түрлерін белгілеудің бірнеше әдістік, тектік, тәсілдік факторлары бар. Көркемдік әдіс тұрғысынан келгенде образ екі түрлі. Романтикалық образ, реалистік образ. Реализм әдебиетте көркем өнерде бұқара халықтың өмірін неғұрлым мол шыншылдықпен бейнелеуге жол ашты. Әдеби тек тарапынан келгенде образ үш түрлі. Эпикалық образ, лирикалық образ, драмалық образ. Лирикалық образ сыршыл өлең жырлардағы ақынның өз бейнесі, оның ішкі бітімі, сыры мен сезімі. Ал жалпы жасалу тәсілдеріне бақсақ, образ тағы да бірнеше түрлі. Юморлық образ, сатиралық образ, фантастикалық образ, трагедиялық образ, геройлық образ. Геройлық образ суреткердің ең биік идеалының және асыл мұратының көркем жинақталуы. Ендеше балалар, тапсырмаға көшелік. Шығармадан берілген үзінділерден жембет жыраудың бейнесін ашатын көркем образдың қай түрі екенін астын сызу арқылы белгілеп көрсетіңіздер. Менің ер екенімді көргенсің, әуелден бірге жүргенсің, дегенімді қылғансың, қайратымды білгенсің. Романтикалық образ, реалистік образ. Сырым саған түзуді, садаққа салған бұлыңдай, жұмыс керің мен едім, сатып алған құлыңдай, жүруш едім араңда, өзіңнің інің менен ұлыңдай. Эпикалық образ, лирикалық образ, драмалық образ. Менің ерлігімді сұрасаң, жолбарыс пенен аюдай, өрлігімді сұрасаң, жылқыдағы асау тайыңдай, зорлығымды сұрасаң, бекре менен жайыңдай, беріктігімді сұрасаң, қарағай менен қайыңдай. Юморлық образ, сатиралық образ, фантастикалық образ, трагедиялық образ, геройлық образ. Бағалау критерийі. Көркем шығармадағы образ, көркем шығармадағы кейіпкерлердің типтерін жасалу тәсілдері тұрғысынан анықтаңыз. Дескрипторы шығармадан берілген үзінділерден жембет жыраудың бейнесін ашыңыздар. Образдың түрлерін анықтаңыздар. Жарайсыңдар балалар, тапсырманы дұрыс орындады деген сенімдемін. Ендеше бірге тексерейік.
Менің ер екенімді көргенсің, әуелден бірге жүргенсің, дегенімді қылғансың, қайратымды білгенсің. Бұл реалистік образ. Сырым саған түзуді, садаққа салған бұлыңдай, жұмыс керің мен едім, сатып алған құлыңдай, жүруші едің араңда, өзіңнің інің менен ұлыңдай. Бұл лирикалық образ. Менің ерлігімді сұрасаң, жолбарыс пенен аюдай, өрлігімді сұрасаң, жылқыдағы асау тайыңдай, зорлығымды сұрасаң, бекре менен жайыңдай, беріктігімді сұрасаң, қарағай менен қайыңдай. Бұл геройлық образ. Ендеше балалар, келесі тапсырмаға көшелік. Көркем шығарма арқылы Жиембет жыраудың бітімін, тұлғасын, бейнесін, типін ұсынылатын болжам бойынша келісемін, келіспеймін деп астын сызып көрсетіңіздер. Ел билеу ісіне араласқан беделді батыр. Келісесіз бе, келіспейсіз бе? Озбыр жөн жосықсыз іс-әрекеттер жасайтын. Келісемін, келіспеймін. Турасын кесіп айтатын. Келісемін, келіспеймін. Хан, келісемін, келіспеймін. Жырау, ханның кеңесші бие, әскербасы. Келісемін, келіспеймін. Бағалау критерийі, көркем шығармадағы кейіпкерлердің типтерін анықтаңыз. Дескрипторы, көркем шығарма арқылы Жиембет жыраудың бейнесін, типін анықтаңыздар. Бәрекелді балалар, тапсырманы дұрыс орындады деген ойдамын. Тапсырманы бірге тексерейік. Ел билеу ісіне араласқан беделді батыр. Келісемін. Озбыр жөн жосықсыз әрекеттер жасайтын. Келіспеймін. Турасын кесіп айтатын. Келісемін. Хан. Келіспеймін. Жырау ханның кеңесші бие, әскербасы. Келісемін. Олай болса балалар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Біз бүгінгі сабақтан образ түрлерін, көркем шығармалардағы әдеби қаһарман образын анықтауды үйрендік. Ендеше, үй тапсырмасы. Жырда толық оқып, бүгінгі алған білімдеріңіз арқылы үйден кейіпкерлердің мінезін, тұлғасын ашатын 5 мақал-мәтел жазыңыз. Бағалау критерийі, жырды толық оқып, кейіпкердің мінезін, тұлғасын ашатын 5 мақал-мәтел жазыңыз. Дескрипторы, жырды толық оқыңыз, кейіпкердің мінезін, тұлғасын ашатын 5 мақал-мәтел жазыңыз. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.